құрметті менің әртестерім, әртістер және сол әртістердің аузына сөз салып беретін сценаристер. Мынау Найман сендерге не істеді? Әкеңді өлтірді ме? Әлде қызыңды зорлады ма? Ошағын ортасына сүрді ме? Найманнан басқа сенде тақырып жоқ па не? Кеше мен көрдім телевизордан екі полицейский. Бір баланы ұстап ап, его наказывать не будем, его Бог наказал, он женат на Найманке дейді. Не сөз мынау? Шамаң жетсе мазақта. Әлімді неге мазақтамайсыңдар? Қоңыратты неге мазақтамайсыңдар? Сунақ бар, қожа бар. Мына жақта алба менен суан бар. Сонда неге мазақтамайсыңдар? Батыстағы адайды неге мазақтамайсыңдар? Айтып көріңдер адай туралы. Ертең бес бала пышақпен келіп түсінесің алыңа. Есі кеткен бала шешесінің етегін көтеріп ойнайды дейді негізі. Шамаларың жетсе шапырашын айтпайсыңдар ма? Айтыңдар. Неге айтпайсыңдар? Найман деген ол Қабанбай батыр, басқасын айтпай-ақ қояйын. Алтай.